Екінші сабақ кездесу қозғалысына берілген есептер. Мұнда сіздер кездесу қозғалысына берілген есептерді теңдеудің көмегімен шығаруды үйренесіздер. Бірінші тапсырма. Тапсырманы орында. Бибігүл Ахметқызы Төлегенова опера әншісі, Кеңес одағының және Қазақстанның халық артисі. Социалистік еңбек ері, педагог. 1929 жылы 16 желтоқсанда Семей қаласында дүниеге келген. Балалар аты аңызға айналған әншімен сағат 17:00-де болатын кездесуге аттанды. Олар ауылдан қалаға автобуспен сағат 15:30-да шықты. Автобус 60 км сағат жылдамдықпен жүрді. Ауылдан қалаға дейінгі ара қашықтық 25 км. Егер кездесу басталардан жарты сағат бұрын келу қажет болса, онда олар уақытында жете ала ма? Есептің сұрағына жауап беру үшін қандай есептеулерді орындау керек? Сұраққа жауап беру үшін қандай мәліметтер қажет болмайды? 72-ші сабақтың бірінші есебі бойынша 60 км 60 минут, 25 км 25 минутты құрайды. Сонда жауабы 15:55-те келеді. Жауабы кешікпей келеді. Есепті теңдеу құрып шығар. Велосипедші сөреден бастап 35 км сағат жылдамдықпен 3 сағат жүрді және оған мәреге дейін әлі 45 км жүру қажет. Сөре мен мәренің ара қашықтығы қандай? 35 км, 35 км, 35 км, 45 км. Біз x километрдің барлығын табуымыз қажет. Ең бірінші осындай теңдеу түрінде жазып аламыз. X минус 35 көбейтілген 3, міне 35-тің 3-еуі бар, соқта 35-ті 3-ке көбейттік, тең болады 45. Енді ары қарай теңдеуді шешеміз. 35-ті 3-ке көбейткенде 105, X минус 105 тең 45, X-ті табамыз, осыдан 45-ке 105-ті қосамыз. X тең 150. Жауабы сөре мен мәренің арақашықтығы 150 км. 3. Сен екі дененің кездесу қозғалысына берілген есептерді амалдар бойынша шығара аласың. Өрнек құр, оны теңдеу құрып шығарып көр. Ара қашықтығы 1220 км болатын. Екі қаладан бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі пойыз шығып 10 сағаттан кейін кездесті. Бірінші пойыздың жылдамдығы 65 км сағат, екінші пойыздың жылдамдығын тап. X екінші пойыздың жылдамдығы болсын. X плюс 65 пойыздардың жақындау жылдамдығы, X плюс 65 көбейтілген 10 қалалардың арақашықтығы, X плюс 65 көбейту 10 болады 1220-ға. Яғни екі қаланың арақашықтығы 1220. Берілген теңдеу бойынша біз теңдеуді шығарамыз. X плюс 65 көбейту 10 тең 1220, X плюс 65 1220-ны 10-ға бөлеміз. X плюс 65 1220-ны 10-ға бөлгенде 122 шығады. X тең 122 азайту 65. 122-ден 65 азайтқанда 57. Жауабы екінші пойыздың жылдамдығы 57 км болады. Есептеуді теңдеу құрып шығар. Бір қаладан екінші қалаға бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі пойыз шығып, 2 сағаттан кейін кездесті. Олардың бірінің жылдамдығы 98 км сағат. Егер екі қаланың арасы 396 км болса, екінші пойыздың жылдамдығы қанша? Бір қаладан екінші қалаға бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі пойыз шықты. Олардың бірінің жылдамдығы 72 км сағат, екіншісінің жылдамдығы 68 км сағат. Егер екі қаланың арасы 420 км болса, олар неше сағаттан кейін кездеседі? Есептің А нұсқасы бойынша шарты Т 2 сағат, В1 98 км сағат, С тең 396 км. В2-ні табуымыз қажет. Ол үшін S тең В көбейту Т. Яғни жолды арақашықтықты табу үшін жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. S тең V1 плюс V2 көбейту Т, V2 X-ке тең. Сонда 98 плюс X көбейту 2 тең 396. Енді осының ішінен X-ті табуымыз қажет. Ол үшін 98 қосу X, 396-ны 2-ке бөлеміз. 396-ны 2-ке бөлгенде 198 шығады. X тең, осының ішін X табу үшін 198-ден 98 азайтамыз. X тең 100-ге. Жауабы екінші пойыздың жылдамдығы 100 км сағатқа тең. А нұсқа бойынша V1 72 км сағат,
V2 68 км сағат, S тең 420 км. Т белгісіз. Шешуі S тең V1 плюс V2 көйту Т тең X-ке. 72 плюс 68 көбейтілген X тең 420. 72 68 қосқанда 140. 140 қосып көбейту X тең 420. X-ті табу үшін 420-ны 140-қа бөлеміз. X тең 3-ке. Жауабы пойыздар 3 сағаттан соң кездеседі. Есепті шығар. Арман мен Серік велосипед жарысына қатысты. Арман 200 метр минут орташа жылдамдықпен қозғала отырып 24 км жүрді. Ал Серік осы қашықтықты 12 км сағат жылдамдықпен жүрді. Олардың қайсысы көбірек жүрді және қанша уақыт артық жұмсады? Есеп бойынша шарты S тең 24 км, V орташа тең 14 км сағат, Т-ні табуымыз қажет. Шешуі Т1 тең 24 бөлі 12 тең 2 сағат, Т2 24 бөлі 14 тең 1 сағат 43 минут. 2 сағаттан 1 сағат 13 минут азайтамыз, 17 минут қалды, жауабы 17 минут артық жұмсады. Есеп сызбаға қара, қалай ойлайсың, қандай нысандардың қозғалысы туралы айтылады. Сызба бойынша есеп құрастырып, оны шығар. Сен қандай тәсілді таңдадың? Арифметикалық па, әлде алгебралық па? Оны табу үшін міне 2А және Ә сызбаларға қараймыз. А сызба бойынша оқысақ, V1 тең 5 км сағат, Т кездесу белгісіз, V2 6 км сағат, S тең 24 км. Есептің А нұсқасы бойынша 5 қосу 6 көбейту X тең 44-ке, 5-ке 6 қосамыз 11, 11 көбейту X тең 44. X тең 44 бөлі 11, 44-ті 11-ге бөлгенде 4. Жауабы оқушы мен мұғалім 4 сағаттан кейін кездесті. 6-шы есептің Ә нұсқасы бойынша V1 белгісіз, Т 3 сағат, V2 75 км сағат, S тең 330 км. Тең. Бізге V1-ді табуымыз қажет. Үшін осындай теңдеу жасаламыз. X қосу 75 көбейту 3 тең 330, X плюс 75 тең 330 бөлу 3, X плюс 75 тең 330-ды 3-ке бөлгенде 110. X тең 110 минус 75, X тең 35. Жауабы мотоциклшінің жылдамдығы 25 км сағат. Есеп А және Ә нұсқалар берілген, екеуде топтық жұмыс. 7А амалдардың орындалуының ретін анықта және есепте мұнда бізге 2 өрнек берілген. Ең бірінші бізде мұнда біріншісінде 1 миллион минус 728 минус 864 464 бөлі 97 плюс 234 589. Ол бойынша, міне осындай амалдар реті бойынша шығарамыз. Сонда 122 1 миллион 224 949 шығады. Екінші амал бойынша бірінші бөлу, одан соң қосу, одан соң минус амалдар орындалады. Нәтижесінде 813 306 саны шығады. Егер Арман өрнекті амалдардың орындалу реті бойынша жазған болса, онда оның қандай өрнекті есептегенін тап. Мұнда 215 көбейту 6, 290 бөлу 3, 430 плюс 9502 және Ә варианты бар. Онда 9120 бөлу 30, 1 миллион минус 304, 999 696 плюс 6520 сандары көрсетілген. Бойынша бірінші 215 көбейтуге, мынау Ә есебінің А варианты. 215 көбейту 6 бөлу 3 қосу 9502 тең 9932 санын осылайна жазамыз. Міне 215 көбейту 6 ол 1290-ды береді. Сосын 1290-ды 3-ке бөлгенде 430, яғни 430-дің орнына мына өрнекті жазамыз. 9502 өз солайна жазады. Тең болады 9932. Келесі 1 миллион минус 9120 бөлу 3 қосу 6520. 9120 бөлу 30 тең 304-ке, 1 миллион минус 999 696-ға тең 999 696-ға 6520 қосқанда 1 миллион 6216-ға тең. 8 ойлан және жауап бер. Өткен жол бойында 2 километр жерге дейін жылдамдықты 60 км сағаттан асыруға болмайтын жол белгісі тұр. Жүргізуші бұл жол бөлігін
3 минутта жүріп өтті. Жүргізуші жол жүру белгісінің талабын сақтады ма? S тең 2 км, V 60 км сағат, T тең белгісіз. Шешуі T S бөлу V, T тең 2 бөлу 1 тең 2 минут, 3 минут артық 2 минуттан. 2 минуттан 3 минут артық. Жүргізуші жол жүру белгісінің талабын сақтады. Есепті теңдеу құрып шығар. Ауыл мен қаланың арасы 81 км. Олардан бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы бағытта 2 велосипедші шығып 3 сағаттан кейін кездесті. Қалада шыққан велосипедшінің жылдамдығы 12 км сағат. Ауылдан шыққан велосипедшінің жылдамдығы қандай? V1 12 км сағат, T 3 сағат, V2 белгісіз, ал S тең 81 км-ге. Мұндағы X екінші велосипедшінің жылдамдығы, X плюс 12 велосипедшінің жақындау жылдамдығы, X плюс 12 көбейту 3 ауыл мен қаланың арақашықтығы. Мынадай теңдеу шығады. X плюс 12 көбейту 3 тең 81, X қосу 12 тең 81-ді 3-ке бөлгенде 27 сан шығады. X'ті табам, 27-ден 12-ні азайтқанда 15, X тең 15. 15-ді енді осы X-тің орнына қоямыз. Сонда 15 қосу 12 бөлу 3 тең 81. 81 тең 81-ге. Да, бөлу емес, көбейту амалы тұрады. Сонда міне мына көбейту 3 тең 81. Сонда 27-ні 3-ке бөлгенде 81 сан шығады. Жауабы екінші велосипедшінің жылдамдығы 81 км сағат. Не